Ана жұмысын жалғастырат студияда Марал Байғыра, қайырлы күн. Батыс Қазақстан облысында орман өрті өршіп, Байтиев ауылының 44 тұрғыны эвакуацияланды. Облыстың бірнеше ауданда өрт ошақтары тіркелген. Мамандар тілсіз жаумен күресіп жатыр. Қатты желдің салдарынан Орал қаласындағы 800 үй жарықсыз қалды. Жөндеу бригадалары апат салдарын жоюда. Кеше өңірде сынап бағанасы 45 градусқа дейін көтерілді. Өрт қаупының жоғары деңгейі сақталғандықтан өңірде ауыл шаруашылығы жұмыстарын уақытша тоқтату жөнінде облыс әкімінің бұйрығы шықты. Қазір облысымызда өрт жағдайы өте күрделі. Өзіңіз көріп отқан ауа температурасы қазіргі уақытта 42 градусты көрсетіп тұр. Және желдің жылдамдығы жаңағыдай 20 метр секундтан көбейіп кетті. Кейбір кезде жаңа желдің өрт қолының кесірінен қатты жел тұрып өртті ұлғайып жатыр. Өрттердің шығу себебі белгілі. Темекілердің тартуынан жаңағыдай немесе көбінесе дала жатқан мына қатты желдің кесірінен көп теректер қалап жатыр қазір дейтін, көп электр сымдар соғылып жатыр. Алдағы үш күнде елімізде сынап бағанасы 43 градусқа дейін көтеріледі. Синоптиктер елдің басым бөлігінде күн ыстық болады деген болжам жасады. Сондай қалдағы уақытта орай өзгеріп, жаңбыр, бұршақ жауы ықтимал дейді Қазгидромет мамандары. Шілденің басында жер бетінде метеобақылау тарихындағы рекордтық жоғары температура тіркелді. Бұл туралы Дүниежүзілік метеорологиялық ұйым хабарлайды. Атап айтқанда 4-ші және 7-ші шілдеде планетаның орташа температурасы қалыпты мөлшерден жоғары болды. Бұл 2016 жылдың тамызында тіркелген бұрынғы көрсеткіштен 0,3 градусқа артық. Сонымен қатар климаттың өзгеруін зерттейтін европалық ұйымдар жазғы маусым бұрынғыдан ыстық болып жатқанын тіркеп отыр. Елімізде мекемелер ауыспалы жұмыс күнтізбесіне көше бастады. Еңбек кодексіндегі өзгерістер 1-ші шілдеде күшіне енді. Енді жұмыс беруші мен жұмысшы арасында 4-5-6 күндік кесте жасалуы тиіс. Сарапшылар мұнда жұмыс аптасына көшу еңбек өнімділігін артырып, экономикалық өсімге ықпал ететінін айтады. Жоспарлы медициналық қызмет көрсететін жекеменшік клиника басшысы Серік Ибраев емделушілер үшін есігіміз аптасына 7 күн бойы ашық дейді. Мекеме штатында 100-ден аса қызметкерден бөлек келісімшартпен еңбек ететін дәрігерлер бар. Стационарда жылына 1,5 мың адам емделсе, кейде шұғыл науқас қабылдауға тура келеді. Тәжірибелі дәрігер ауыспалы күнтізбенің қолайлы жағын атап өтті. Еңбек кодексіне кірген жаңалықтарды, өзгерістерді оны бізде кейбір жерлерде кіргізіп те жатырмыз. Біз оған өйткені бізде штаттық кестеде істеп жүрген дәрігерлерден басқа, мысалы шет басқа жерлерде істеп келетін бізге дәрігерлерде аз емес, өте көп. Сондықтан олардың жұмыстық кестелеріне байланысты олар кейде бізде 4 күндік жұмыс істеп жүргендер бар. Сондықтан ол іс жүзінде бізде қолданып та жатыр. Еңбек министрлігінің өкілдері жаңа норма бойынша жұмысшы мен жұмыс берушінің құқығы тең сақталатынын жеткізді. Еңбек шартына өзгеріс енгізу азаматтардың жалақысы мен тиісті еңбек демалысына әсер етпейді. Себебі жұмысшы бір айда белгіленген норманы өтуге міндетті. Жеке сектор болсын, мемлекеттік сектор болмаса, азаматтық секторда жұмыс істейтін азаматтар болса, яғни өзінің жұмыс берушімен келісу арқылы алдын ала, яғни осы жаңағы 4 күндік болмаса 5 күндік, мысалы 6 күндік жұмыс режиміне ауысады. Бұл мәселені ескеру керек. Бұл Қазақстанда жалпы 4 күндік жұмыс аптасы орнайды деген сөз емес, яғни ауыспалы кезең-кезеңмен, яғни бір күн өтетін ба, яғни келесі жұмыс күнін басқа түрде өтесің. Бірақ апталық 40 сағат уақыт сақталады, айлық көрсетілген жаңағы жұмыс күні. Сарапшылар 4 күндік жұмыс аптасына көшу туралы шешімді әр компания өзінің өндірістік қажеттілігіне сай қабылдағаны дұрыс деп есептейді. Подобная практика, то есть введение. 4 күндік жұмыс аптасына көшу қазақстандық ноу-хау емес. Осындай әлемдік тәжірибе бары сөзсіз. Мәселен, Голландияда 4 күндік жұмыс аптасы енгізілген. Осындай жаңашылдықтар бізде қолданыла бастағанда, оның болашақта қалай жұмыс істейтінін алдын ала зерттеу маңызды. Еңбек кодексінің 78-ші бабына өзгеріс енгізілді. Голландияда 4 күндік жұмыс аптасына көшу апта ішіндегі жұмыс сағатының қысқаруына келсе, бізде өзгеріссіз қалды. Бұл тәжірибе қызметкерге жұмыс пен отбасылық қажеттілігін үйлестіруге мүмкіндік береді. Әрі еңбек саласындағы халықаралық стандарттарға сай келеді. 4-5 немесе 6 күндік жұмыс тәртібі қызметкердің еңбек ұжымдық шарттарда көрсетілген өзге де құқықтарын шектемейді. Рухани Асқар, Ернар Демесін, хабар 24.
Ауыл шаруашылығы саласына 3000 қызметкер қажет. Тракторшы, механизатор және агроном жетіспейді. Бұл түйткілдің түйіні шешілеме. Әріптесім анықтап көрді. Агроөнеркәсіпте маман тапшы. Сарапшылардың пікірінше, бұған біріншіден жалақының аздығы әсер етіп отыр. Айталық, шаруалар мен бағбандар шамамен 180 000 теңге нәпақа табады екен. Не хватает ветеринаров, врачей. Ветеринар жетіспейді. Саланы жақсы білетін және жұмысты жүйелі ұйымдастыра алатын менеджер тапшы. Заманауи техниканы жөндей алатын инженер механик аз. Ауыл шаруашылығының қай бағытын алсақ та жағдай мәз емес. Қазақстанда агроөнеркәсіп маманын дайындайтын 23 жоғары оқу орны бар. Жыл сайын 2000-нан астам студент білім алып шығады. Бірақ олардың тең жартысы басқа салаға кетеді, дейді мамандар. Сиыр сауыншы, малшы, механизатор, слесарь. Олардың барлығы дайындалмай ма, белгісіз. Дайындалған күннің өзінде қайда барады? Екіншісі, бұл агроколледждер, бұрынғы техникумдар, орта мамандандырылған мамандар, мысалы, агротехник, веттехник, зоотехник дегендей, солар болатын, бұрынғы техникум деңгейі. Әдетте жас мамандар міндетті жұмысты мерзімі аяқталған соң тұрақтамайды. Ары кетсе, алған мамандығы бойынша 3 жыл еңбек етеді, дейді сарапшылар. Сонда тығырықтан шығар жол қайсы? Сарапшылардың пікірінше, дипломмен ауылға бағдарламасын кеңейтіп, салаға маман тартудың басқа да жолдарын қарастыру қажет. Мейірлан Алтынбек, Ақылбек Есімсейітов, хабар 24. Арқалықтағы көпқабатты тұрғын үйлердің біразын жөндеу керек. Жарты ғасыр бұрын салынған баспаналар әбден ескірген. Кейбірінің бетон қабырғасы сөгіліп, төбе жабындылар жұқарып тесіліп қалған. Оны қаптап жөндеуге тұрғындардың шамасы жетпейді. Бюджетте де қаржы қаралмаған. Мәселе қалай шешілмек? Тілшіміз анықтап көрді. Мынау Қайырбеков көшесіндегі 80-ші үй өткен ғасырдың 70-ші жылдары салынған. Содан бері күрделі жөндеу көрмепті. Панельді қабырғалардың арасы ажырап, сөгітіле бастаған. Төменгі жағында пайда болған қуыстарды тұрғындар өздері сылап қойыпты. Кей тұстарын марта мақтамен бітеген, бірақ одан қайыр жоқ, қысы жазы жел гулеп тұрады, дейді. Негізгі проблема бұл үй өте жұқа. 30 сантиметр. Өте жұқа болғандықтан бірінші салқын. Екіншіден шовтар кеткен, қыста өте салқын. Мен өз балаларым 2-3 және 4 жаста. Біз әрбір айда больничный ашамыз. Қабырға сыртымен жүргізілген электр сымдары да көзге қораштау көрінеді. Қалай болса солай оралған. Кей тұстары қол жетерліктей жерде салбырап тұр. Мынау тоқтың сымы. Мен өзі 2006-та көшіп келдім осы домға. Сонда сіздерге мынау 380 болып бар дейді, оны білмейміз. Енді түрін қараңыздаршы, осы тоқтың. Ана үстің қараңыз, жаңбыр жауған сайын бала шағадан қорқып қаласың. Кім біледі ол? Әлде осыны өлген күтіп жүре ме, түсінбейміз осылардың. Осы үймен қатарлас тұрған 70-ші үйдің сырты бір қарағанда тәп-тәуір, былтыр ақталып сырланыпты. Бірақ төбесі жөнделмеген, жаңбыр жауса жоғары қабаттан су кетіп жұртты әбігерге салады. Мінекей биылғы жылы көктем кезінде осы жақында жаңбырда мына жердің бәріне мінекей түгел ақты. Мына жерді міне қиылып тоқтың сымы, мына жерден өзіміз үзіп үлгердік, түнде өртеніп кете жаздық. Мінекей мына ваннаның іші жылдағы ремонттаймыз, бүкіл ақша тапқан таянғанымыз осы ремонтпен кетіп жатыр. Әкімдіктегілер бұл проблемалардан хабардар, алайда олар да шарасыз. Тұрғындарға мемлекеттен қайтарымды қаржы алуды ұсынған, бірақ олар бас тартыпты. Өйткені айына 80-90 мың төлеп тұратын жағдайымыз жоқ, дейді. Сондықтан бюджеттен там-тұмдап бөлінетін қаржымен амалдауға тура келеді. Қайырбек 76-80 үйлерге алдағы айдың 5-і күні конкурс ашылады. Мердігері анықталған жағдайда сол үйдің сырты ремонтталатын болады. Яғни шоптары пеналанады, сосын сыланады сырты, боялады. 80-ші үй 90 миллионға шығып тұр сыртын толық қаптауға. Енді ондай бюджетте бізде ақша жоқ. Арқалық қаласында 133 көпқабатты тұрғын үйі бар екен. Бүгінде соның 95%-ы ескірген тозып тұр. Оның бәрін жөндеп шығуға мамандардың есебінше 11 миллиард теңге қаржы қажет. Биыл 300 миллион теңге бөлінген. Жыл сайын осыншама қаржы бөлінеді десек, Арқалық қаласындағы тұрғын үйлер жөндеп шығуға шамамен 20 жылдай қажет екен. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, хабар 24. Хабарымызда бағытпаған Айдар жалғастырады, арна қосылып болсын. Армысыздар, студияда Ербол Азанбек, экономика және қаржы әлеміндегі басты жаңалықтар туралы алдағы 5 минутта. Кәсіпкерлікті дамыту жөніндегі ұлттық жоба бойынша жаңа бизнес идеяларды іске асыруға 5316 грант берілді.
Оның ішінде бірінші және екінші лек бойынша өтініштер наурыз және мамыр айларында қабылданды. Барлығы 51 мыңнан астам өтініштің ішінде көп балалы отбасылар, мүгедектігі бар адамдар, атаулы әлеуметтік көмек алушылар бар. Сондай-ақ асыраушысынан айырылғандар мен қандас және қоныс аударушылар да өтініш берген. Ең көбі Түркістан мен Жамбыл облыстары және Шымкенттен. Ал ең азы Ұлытау мен Ақмола облыстарынан түскен. Айта кетейік, мемлекеттік грант көлемі 1 миллион 380 мың теңге. Грант бөлу шарасының барысы жайлы толығырақ жауапты министрлік өкілі айтып береді. Кәсіп ашуға, өнеркәсіп, соның ішінде мынау тамақ өндірісі болсын, өзінің шағын өндірісі бар ғой, соған негіздеме жасаймыз. Көбісін ауыл шаруашылық, аспаздық, бұдан бөлек мынау техникалық қызмет көрсету орталықтары, әртүрлі салаларда азаматтар ашып жатады. Бұл да өте бір жағынан қарап отырсақ, мынау адамға қажетті деген салаларда осы кәсіп ашуға осы 4 айлық есептік көрсеткіш өте үлкен мүмкіндік беруде. Елімізде шай мен кофе өндірісі артты. Биылғы қаңтар-мамыр аралығындағы өңделген шай мен кофе өндірісі 8,7 мың тоннаға жеткен. Ол былтырғы салыстырмалы кезеңдегі шамасынан 35,2%-ға артық. Бұл едәуір көрсеткіш, өткені бір жыл бұрынғы өндіріс керісінше 18,2%-ға төмендеген еді. Өңірлік бөліністе шай мен кофе өндірісінің жартысынан көбі Алматыға тиесілі. Қалада 4,7 мың тонна өндірілген. Ол өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 32,6%-ға артық. Сонымен бірге Шымкент пен Алматы облысында да ең көп өндірілгені байқалады. Банктер активінің көлемі маусымның басында 45,4 триллион теңгеге жеткен. Бұл бір ай бұрынғы көлемінен 1,2%-ға, ал жыл басынан бері 1,8%-ға жоғары. Банктердің өтімді активтері 13,8 триллион теңгеге бағаланады. Ол жалпы көлемнің 30,5%-ы деген сөз. Мұнда да алдыңғы айға қарағанда 2,3% өсім бар. Оның ішінде ұлттық валютадағылардың үлесі 57,4%. Сондай-ақ банктердің несие портфелі де бір айда 1,5%-ға арта түскен. Ал жыл басынан бері 5,3%-ға ұлғайған. Ақшалай есептегенде 25,5 триллион теңгеге бағаланады. Қазақстан посткеңестік елдер арасында инвестиция тарту бойынша көшбасшы болып отыр. Біріккен ұлттар ұйымының сауда және даму жөніндегі конференциясы 2022 жылғы дүниежүзілік инвестиция есебін жариялады. Есепке сәйкес, соңғы 5 жылда Қазақстанға құйылған тікелей шетелдік инвестиция көлемі рекордтық деңгейге жетіп 6,1 миллиард долларды құраған. Бұл 2021 жылмен салыстырғанда 83%-ға жоғары. Бізден кейін тұрған Өзбекстанға 2,5 миллиард доллар ғана салынған. Жалпы Орталық Азияға келген шетелдік инвестиция 39%-ға өсіп 10 миллиард долларға жеткен. Соның 61%-ы Қазақстанға келіп отыр. Биыл әлемдегі астық өндірісі рекордтық көрсеткішке жетуі мүмкін. Біріккен ұлттар ұйымының азық-түлік және ауыл шаруашылық ұйымы маусымдағы шолуында осындай болжам айтты. Нақтысын айтсақ, алдын ала есеп бойынша биыл 2,8 миллиард тоннадан асып жығылмақ. Бұл былтырғы көрсеткіштен 1,1%-ға жоғары. Егіс алқабынан жиналатын бидайдың болжамды көлемі 0,9%-ға көтеріліп отыр. Соның ішінде айтарлықтай өсім Еуроодақ, Канада, Қазақстан және Түркияда байқалмақ. Сондай-ақ күріш өндірісі бойынша да өнім көлемі артады деген болжам бар. Себебі Бангладеш пен басқа да елдерде күріш өнімі артқалы отыр. Маусымда әлемдік азық-түлік бағасы арзандады. Өткен айдағы индекс мамырдағы көрсеткіштен 1,4%-ға төмендеген. Оның ішінде астық бағасының индексі мамырмен салыстырғанда 2,1%-ға, ал бір жылда 23,9%-ға төмендеді. Өткені негізгі дәнді дақылдың бәрінің әлемдік бағасы түсіп жатыр. Өсімдік майының бағасы да мамырмен салыстырғанда 2,4%-ға арзандап, 2020 жылдың қарашасынан бергі ең төменгі деңгейіне жеткен. Сүт өнімдеріне баға индексі бір айда 0,8%-ға түссе, етте өзгеріс жоқ. Ал қант маусымда 3,2%-ға арзандаған. Назарларыңызға валюта бағамын ұсынамыз. Бүгінге осы, бізбен бірге экономика және қаржы саласындағы басты жаңалықтарды біліп, табысты болыңыз.
хабарымызды жалғастырамыз. Елордада олимпиадалық ойын түрлері бойынша спортты дамыту дирекциясының лауазымды тұлғаларына қатысты тергеу басталды. Мекеме басшылығы 2020-2023 жылдар аралығында оқу-жаттығуларға бөлінген қаржы сомасын асыра көрсеткен. Заңсыз әрекетте мемлекетке келтірілген шығын көлемі 70 миллион теңгені құрайды. Сонымен бірге мекеме басшысы оқу-жаттығу жиындарын қаржыландыру мәселесі бойынша оң шешім қабылдаған үшін жаттықтырушыдан 4 миллион теңге көлемінде пара алғаны анықталды. Мекеме бастығына қатысты қамауға алу түріндегі бұлтартпау шарасы санкцияланды, қазір тергеу амалдары жүргізілуде. Жетісу облысының шаруалары егін жинауға кірісті. Егінге орақты алғаш болып, Кербұлақ ауданының диқандары салды. Биыл олар 113 мың гектардан аса жерге дәнді дақыл еккен. Ел ырыздығы саналатын бидайдың шығымы қандай? Тақырыпты шаруалармен тілдесіп қайтқан тілшіміз тарқатады. Саят Ердесовтің егін ору науқанына білексіп ана кіріскеніне бір аптаға жуықтады. 6 жылдық еңбек өтілі бар комбайншы күніне 50-60 гектар астық орады. Қазір қолайлы, жақсы болып тұрған орай, қазір көмектесіп жатыр орайда. Күн ашық, жауын-шашын болса шала алмаймыз, тұрып қаламыз. Осыны пайдаланып, орып алу керек бар астығымызды. Жерге шашпай, төкпей. Шаруашылықтағылар 3 мың гектарға күздік бидай сепкен, соның біраз бөлігін орып үлгерді. Тәлім жердегі астықтың түсімі былтырмен салыстырғанда аз. Егілген жақсы егілді. Қорш деген немесе технология бар, соны еккенбіз жақсы. Бірақ жаңбыр жаумады, содан түсім төмен түсі. Өткен жыл 25-тен жоғары болды ғой. Биыл 18-20 центнер болып тұр. Жанармай қымбат, сайман қымбат. Әркім өз сайманның өз бағасын қойып сатып жатыр. Бірде 1,5 қаңылтырын жаттың астына қоятын. Миллион теңге тұрады. Балоның 4-5 миллион тұрады. Мыналарды жөнделердікі. Астық арзан, ешкім оған қымбат қалмайды. Қалыптасқан жағдайға қарамастан шаруалар алтын астықты шашау шығармай жинап алуға тырысып жатыр. Әзірге науқан Күреңбел өңірінде ғана басталды. Ал таулы аймақтың диқандары дәнді дақылды тамыз қыркүйек айларында орады. Масақты дәнді дақылдардың көлемі біз облыста 263 мың гектарды құрайды. Оның ішінде күздік дақылдар 68 мың гектар. Бүгінгі күнге Кербұлақ ауданында алғашқы 250 гектар шабылды, 500 тоннаға дейін өнім алынды, күздік бидай. Жетісулық диқандар биыл 861 мың тонна өнім жинап, ел ырыздығын еселеуге үлес қосуды жоспарлап отыр. Шыңғыс Қалиден, Олжас Байбосынов, Хабар 24, Жетісу облысынан. Биыл Алматы облысындағы Балқаш ауданына көгілдір отын жеткізіледі. Бұл жөнде облыстық энергетика басқармасы мәлімдеді. 4 жыл бұрын ауданға газ магистралі тартылып, 6 ауыл ортақ құбырға жалғанған. Көмір жағу машақатынан жалыққан тұрғындар бұл үшін ақшасын да төлеп қойған. Бірақ уәделі уақытта көгілдір отын жетпей қалды. Оған автоматты газ тарату станциясындағы техникалық ақаулар себеп. Құрылғыны салған мердігердің үстінен қылмыстық іс қозғалып сотқа жолданды. Биыл нысанды жөндеу үшін бюджеттен қосымша 50 миллион теңге бөлінді. Энергетика басқармасының мәліметінше осы айдың соңында станцияны жөндейтін компания анықталып, ақаумен бүлінген құбырлар қалпына келтіріледі. Жөндеу жұмыс Қазан айының ортасына дейін жалғасады. Бұрынғы салынған құбырлардың бәрін тексеріп, аудиттен өткізіп, ары қарай соның несіне балансына беріп, мемлекеттік жеке серіктестік арқылы ұйымдастыруға мүмкіншілік бар. Биыл қысқы маусымға дейін, жылыту маусымына дейін соны қосатын деген жоспарымызда тұр. Хабарымызды жалғастырамыз. Еліміздің шығысындағы Риддер қаласының тұрғындары билік басындағылардан көше жолдардың жөндеуді көптен сұрап келеді. Әсіресе шаһардың жеке тұрғын үйлер орналасқан бөлігінде көктем-күзде көлікпен кіріп шығу мәселеге айналған. Жедел жәрдем өте алмай, тұрғындар баспанасына жете алмай қиналатын. Енді осы түйткілдің түйінін тарқатуға биыл қаражат бөлінді. Риддер қаласы Харюзов көшесінде жол салушы техникалар таңның атысынан күннің батысына дейін тыным таппайды. Құрылысшылар ескі жолды кесіп, жаңадан табанын тартып жатыр. 85 жастағы Валентина Новосильева осы көшенің байырғы тұрғыны. Өзі шақ жүрсе де қызу жұмысты қарауға арнайы шығыпты. Живу сколько здесь? Никогда асфальта не видела. Осы үйде қаншама тұрамын, бұл жақта ешқашан асфальт болған жоқ. Көктемде балшық, қыста қар, тіпті такси шақырсаң келмейді ғой. Амал жоқтықтан долларсықтан саз кешіп, жаяу жүруге мәжбүрсің. Енді міне бар қиындық көрген түсте артта қалмақ, қарман болған асфальтқа жеткеніне тұрғындар әлі сене алар емес. Олар осы күнді 30 жыл күткенін айтады. Это важно, потому что и скорая
и пожарная может проехать службы. Бұл өте маңызды, себебі енді жедел жәрдемде өрт сөндірушілерді шұғыл шақыруға кешікпей жеталады. Біз де балшыққа батпайтын болдық. Бұрын көлікті жуы білгірмейтінсің, қайта балшыққа түсесің. Мен өзім жүктеуші техниканы жүргіземін. Қыста осы көшелердің қарын шығарамыз. Бұрын жол жоқ болғандықтан бұл көшелерді тазылауға шахар басшылығы мән бермейтін. Енді асфальт төселгесін, жағдай түбегейлі жақсарар деген үміттемін. Аталған көшедегі жолдың соншалықта жарамсыз күйге түсуіне су құбырын жаңғырту жұмыстары себеп болған. Осыдан екі жыл бұрын жаңадан құбыр салған. Алайда мердігерлер қазған орында қалай солай көміп кете барған. Су жүргізу жұмыстары кезінде көшелердің бәрі қазылды. Биыл жол инфрақұрылымы жобасын жүзеге асыруға байланысты сол жолдарға асфальт төселуде. Қазір Харюзов көшесінде 1,6 шақырым және Быструшин көшесінде 1,3 шақырым жолдар жөнделмек. Шығыс Қазақстан облысының қалалары мен ауылдарында биыл 129 шақырым көшеге жол салынады. Бұл мақсатқа 7 миллиардтан астам теңге қаралған. Шығыс Қазақстан облысынан Ерденбек Қайдарұлы, Анель Есенбердина, Дмитрий Пыхтин, хабар 24. Еліміз инвестиция тарту бойынша посткеңестік кеңістікте көш бастады. Мәселен, 2022 жылы Орталық Азия елдері 10 миллиард доллар инвестиция тартса, оның 6 миллиардтан астамы Қазақстанға тиесілі. Ол 2021 жылға қарағанда 83% жоғары. Бұл туралы Біріккен Ұлттар Ұйымының 2022 жылғы дүниежүзілік инвестиция есебінде жарияланған. Баяндамаға сәйкес Қазақстан алда тұр. Өзбекстан 2,5 миллиард, Литва 2,2, Грузия 2, Беларусь 1,6, Латвия 1,5, ал Эстонияға 1,2 миллиард доллар тартылған. Өзге елдердің көрсеткіші 1 миллиардқа жетпейді. Айта кету керек, Қазақстан әсіресе жаңартылған энергия жобаларына инвестиция тарту жағынан көшілгері. Біздің ел бұл салада 56,3 миллиард доллар мен әлемнің дамушы экономикалар арасында 5-ші орынға шығып отыр. Шетелден келетін тікелей инвесторларға өте көп үлкен жеңілдіктер бердік. Олар, мәселен, алып келетін қондырғыларыны, қосымша құн салығы, импорттық таможня, кеден салықтарын бәрінен азат етілген. Сондықтан шетелдік инвесторлар Қазақстанның осындай ашық инвестициялық саясатын, экономикалық саясатын біледі. Сөйтіп Европа мемлекеттері, Қытай, шығыстағы Оңтүстік Корея, Жапония сияқты үлкен ақшасы көп мемлекеттердің барлығы өздерінің технологиясын Қазақстанға алып келуге әрекет. Жахан жаңалықтарымен жалғастырсақ. Түркия Швецияның НАТО-ға мүшелігін қолдауға келісті. Бұл туралы одақ мүшелерінің Вильнюстегі саммитінде Солтүстік альянстың бас хатшысы Йенс Столтенберг хабарлады. Өз кезегінде Швеция билігі Түркияда террористік деп танылған ұйымдарға қолдау көрсетуді тоқтатады. Сондай-ақ Стокгольм Анкараның Евроодаққа интеграциялану процесіне қолдау көрсететін болады. Естеріңізде болса, Швеция 2022 жылы НАТО-ға мүшелікке өтініш берген еді. Бірақ Түркия елдің альянс кіруіне рұқсат бермеді. Швецияның күрттерді қолдауы және елде құранды өрте оқиғалары жағдайды ушықтырып, келіссөздерге кедергі келтірген еді. Мен өте қуаныштымын. Айта кету керек, біз Түркия президенті Режеп Тайып Ердоған, НАТО бас хатшысы Йенс Столтенберг және мен үшеуіміз қол алысып кеттік. Сондықтан бұл Швеция үшін өте жақсы күн болды. Израильде мыңдаған адам сот реформасына қарсы тағы ереуілге шықты. Халық Кнессет ғимаратының алдына жиналып, өз наразылықтарын білдірді. Дәл осы жерде парламент жоғарғы сот құзыретін шектеуге қатысты дауыс беру процесін өткізген болатын. Күні кеше Тель-Авивтің 180 мың тұрғыны да көшеге шықты. Наразы жұрт Бен-Урион халықаралық әуежайының жұмысына кедергі келтіріп, бірнеше рейс кейінге шегерілді. Тұрғындар ел премьер-министрі Биньямин Нетаньяхудың сот жүйесіне қатысты енгізген өзгерістеріне қарсы. Тұрғындар бұны мемлекет демократиясына нұқсан келтіреді дейді. Оңтүстік Африкада ауа райы бұзылды. Елдің Йоханнесбург қаласында жапалақтап қар жауды. Мұндай құбылыс елде соңғы 10 жылда болмаған. Қала тұрғындары 2012 жылы ақұлпа жауғанын көрген еді. Қардың жауғанына балалар дән риза. Балғындардың көбі ақұлпаны бірінші рет көріп тұр. Жергілікті метеорология қызметі елге суық циклон жақындаған ескертті. Алдағы күндері Йоханнесбург және Претория қалаларында дауыл соғуы ықтимал.
Антарктидадағы мұздықтар еріп жатыр. Маусым айында олардың көлемі шамамен 20%-ға кеміді. Бұл туралы дүниежүзінің метрологиялық ұйымы мәліметті. Мамандар мұны мамыр мен маусым айларында су температурасының өте жылы болғанымен байланыстырады. Бұрын мұхиттың тек үстіңгі қабатының температурасы жоғарылайтын, енді су тереңінде жылы бастаған дейді мамандар. Ал бұндай өзгерістер жылдар бойы сақталады. Канар аралдарында 86 мигрант құтқарылды. Испанияның теңіз күзеті Гран-Канария жағажайына жақын маңда бір қайықтың батып жатқан байқаған. Бортта 80 ер адам және 6 әйел бар болған анықталды. Құтқарушылар дер кезінде әрекет етіп адамдарды аман алып шыққан. Биыл Канар аралдарына қаңтар мен маусым аралығында 7000-нан астам мигрант келген. Жергілікті билік өкілдері босқындар саны былтырға қарағанда 20%-ға азайғанын айтып отыр. Ел жаңалықтарына оралсақ, Атырау облысында 100 шетелдік елден шығарылды. Тексеру барысында олардың көші-қон туралы заңнаманың талабын орындамағаны және түрлі әкімшілік қылмыстық іске қатысы бар анықталған. Өңірде жыл басынан бері 33 мыңнан аса шетел азаматына уақытша тұруға рұқсат берілген. Солардың ішінде 5 мыңға жуық шетелдік көші-қон заңдылығын бұзған. Он азамат мас күйінде көлік жүргізгені үшін жауапкершілікке тартылды. Ал 100-ден астамы елден шығарылып отыр. Сондай-ақ шетелдіктермен 15 қылмыс жасалып, шетелдіктерге қатысты 30 қылмыс тіркеліп отыр. Қазіргі таңда және де шетелдіктерден түрлі әкімшілік құқық бұзушылық туралы жасаған әрекеттері үшін 17 миллион теңгеден астам қазіргі таңда айыппұл өндірілді. Хабарымызды жалғастырамыз. Ұлттық статистика бюросы Қазақстан халқының саны бойынша деректерді жаңартты. Жыл соңына дейін 20 миллионшы тұрғын дүниеге келуі мүмкін дейді демографтар. Толығырақ әріптесім Мирлан Алтынбек жалғастырсын. Жарты жылдан кейін Қазақстан халқының саны 20 миллионға жетеді. Биыл жыл басында республика бойынша шамамен 159 мың бала дүниеге келді. Осылайша ел тұрғындары қазір 19 миллион 880 мыңға жуықтады. Ондағы ерлер саны 9 миллион 705 адам, 705 мың адамды құраса, әйелдер саны 10 миллион 173 мың адам. Осы ағымдағы жылдың қаңтар-мамыр аралығында жалпы туылған балалар саны 158 мың 473 баланы құрады. Және де ондағы қыз балдар 76 мың 349 бала, және де ұл балдар 82 мың 124 бала. Бір айта кетерлігі, ел тұрғындарының қатарына шетелдіктер де кіреді. Ұлттық статистика бюросы халық санағы кезінде осындай тұстарында ескереді. 93 жылдан бастап есептегеннің өзінде 5 миллионға асып отыр Қазақстан. Өсті 5 миллионға. Жалпы саны негізі халық санының өсімі бойынша Түркістан облысы, Шымкент қаласы, Алматы қаласы және Алматы облысы ең үлкен халық санының өсіп отырғаны осы өңірлерде деп айтсақ болады. Өйткені бір Түркістан өңірінің өзі 70 мың мөлшерінде халық саны жыл сайын өсіп отырды. Ал туудың ең жоғары көрсеткіші Маңғыстау облысында тіркелген, ең төмен көрсеткіші еліміздің солтүстігі мен шығысында байқалады. Жалпы мемлекет бойынша тек 5 аймақта халық саны қарқынды өсіп келеді. Олар Астана, Алматы, Түркістан, Ақтөбе және Маңғыстау өңірлері. Қай қала 4-ші мегаполис болып қалуы мүмкін? Енді ол туралы түрлі пайымдаулар бар. Біреулерінің айтуы бойынша ол Ақтөбені деп айтып отыр, біреулерінің пайымдауы бойынша Қарағанды деп отыр. Бірақ дегенмен де миллионыққа жету үшін түрлі-түрлі өзгерістер болу керек. Мына біз білетін мына Шымкенттің миллионник болуы бұл негізінен табиғи өзгерістерден бұрын мына әкімшілік территориялық өзгерістер дейміз ғой. Соған байланысты да болған болатын. Жыл басынан қалалықтар 12 мыңға, ауылдықтар небәрі 7 мыңға көбейді. Ірі қалалар іргедегі облыс халқын өзіне тартып алатыны жасырын емес. Осыған байланысты мегаполистерде коммуналдық, әлеуметтік және инфрақұрылымдық жүктемені оңтайландыру қажет дейді сарапшылар. Мирлан Алтынбек, Жандос Битабаров, Ерлан Наурызбаев, Хабар 24. Көкшетауда аутизмге шалдыққан балаларға арналған лагерь ашылды. Онда 5 пен 18 жас аралығындағы балалар жазғы демалысын өткізеді. Лагерьде барлық жағдай қарастырылған. Балаларға қызықты тренингтер, шеберлік сабақтары мен спорттық сайыстар ұйымдастырылады. Қазір мұнда 10-ға жуық балғын тәрбиеленіп жатыр. Жалпы демалыс орны арнайы қоғамдық қор мен жергілікті кәсіпкерлердің демеуімен ашылды. Қазір облыс бойынша аутизм дертіне шалдыққан 538 балғын тіркелген.
так как сама являюсь. Менде ерекше баланын анасымын. Мындай балаларга арналган лагерь жоктун касы. Сол себепті осы бастаманы колго алдык. Лагерде аутизммен ауыратын балгындар тек тынығып кана коймай, арнайы эмдом шараларын да алады. Олар мен логопед, дефектолог, психолог мамандар жумыс істейді. Алдағы уақытта тағы балалар кабылдап, жумыс ауқымын кеңейтуді көздеп отырмыз. Ақылды роботтар адамды алмастыра ала ма? Қытайдың Шанхай қаласында жасанды интеллект бойынша дүниежүзілік конференция өтті. Айтулы шараға 400-ден астам компания қатысты. Бәрі көпшілікке өздерінің жаңа өнімдерін таныстырды. Технологиялық жобалар жайлы толығырақ тілші материалында. Бұл GR1 деп аталатын адам тәрізді робот бұйылдан бастап жаппай сатылымға шығатын әлемдегі алғашқы құл темір. Жоба авторларының айтуынша жыл соңына 100 робот жасау жоспарланған. Алдағы уақытта GR1 түрлі салада адамдарға көмегін тегіз алады деп үміттенеміз, өйткені отырып тұрат жүгіре алады. Мысалы, егде жастағы кісілерге көмекші болуға әбден жарайды. Көрмеде көпшіліктің назарына тағы бір ерекше жоба таныстырылды. Ол ит тәрізді төрт аяқты робот. Құрастырушы компания негізінен тек төрт аяқты роботтар жасауға басымдық берген. Өйткені мұндай роботтар ауыр жүк көтеруге әлдеқайда икемдірек келеді екен. Патрульдік тексерулерден бөлек біз бұл роботтарды апатты құтқару жұмыстарында өрт кезінде қолдану жағында қарастырып жатырмыз. Сонымен қатар ауаға зиянды заттар таралған кездерде қаншалықты тиімді болатыны анықталуда. Шанхайда робот құрастыру саласы бүгінде кәдімгіде қарқын алған. Мыңнан астам компания жұмыс істейді. Жасанды интеллектпен айналысатын мамандар саны да жыл сайын артып келеді. Болжам бойынша 2025 жылға қарай алып шаһарда жасанды ақыл индустриясы 60 миллиард долларға дейін табыс әкеледі. Бұл қазіргі көрсеткіштен 2 есе көп. Сымбат Қалымжанқызы, Ғани Мұқашұлы, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы. Басты ақпаратқа арна қосылып болсын.